бизнеске мемлекет тарапынан қолдау көрсету өңірдің ғана емес тұтас елдің кәсіпкерлік секторын дамытуда маңызды рөл атқарады бұған даму қорының шымкент қаласы бойынша өңірлік филиал ұйымдастырған шеберлік сағатына қатысушылар кезекті рет көз жеткізді қазіргі таңда айтулы қор елімізде шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуға арналған бірқатар мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыруда айта кетейік даму кәсіпкерлікті дамыту қорының құрылғанына биыл 26 жыл толды даму қоры арқылы кәсіпкерлерді қолдаудың келесі шаралар ұсынылады екінші деңгейлі банктердегі кредит бойынша сыйақы мөлшерлемесін субсидиялау кепілзатты қамтамасыз ету жеткіліксіз болған жағдайда кредит бойынша ішінара кепілдік ұсыну және кеңес беру және кәсіпкерлердің жобаларын сүйемелдеу